Мамандандырылған күзет қызметі ішкі істер министрлігінің тікелей қарамағындағы жеке департамент. Орталыққа тікелей бағындырылған бұл тәртіп сақшылары мемлекеттік маңызы бар нысандардың қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Мамандырылған күзет қызметінің қызметкерлері бейбіт азаматтардың құқықтық тәртіп пен қауіпсіздігін қамтамасыз ете отырып, алдағы уақытта өзінің қызметтік борышын үлгілі жанқиярлықпен атқаруына сенімдімін. Бүгінгі қазақстандық полицейлер қоғамдық тәртіптің сақталуын қамтамасыз етеді. Азаматтардың конституциялық құқықтары мен бостандықтарын құқыққа қарсы сол қол сұғушылықтарды қорғауда тұр. Ардагерлерімізге жас қызметкерлерді тәрбиелеуге және Қазақстан Республикасының даңқты дәстүрлерін сақтауға қосқан қомақты үлесі үшін ерекше алғысымызды білдіреміз. Салтанатты шараға полиция ардагерлері арнайы шақырылыпты. Саналы ғұмырын темірдей тәртіпке негіздеген аға буын жас полицейлердің еңбек жолын үнемі бақылауға алған. Мұндай ұрпақ сабақтастығы полицейлердің кәсібилігін шыңдаудың ұтымды тәсілі. Ардагерлер, сіздерді Ақмола полиция ақсақал кеңесінің атынан осы бүгінгі төл мерекелерімен шын жүректен құттықтаймын. Баршаңызға зор денсаулық, ұзақ ғұмыр, қажымас қайрат тілеймін. Қоғамды тәртіпті қалыптастыру, елдің тыныштығын қорғау жолында сіздердің қажырлы еңбегіңізге сәттілік тілеймін. Еліміз тыныш, халқымыз аман, бауырларымыз бүтін, бірлігіміз бекем, тәуелсіздігіміз тұғырлы болсын. Кәсіби мереке аясында өз ісін абыроймен атқара білген офицерлерге кезекті қызметтік шен берілді. Қылмыспен күресте қырағылық танытқан сержанттарға Ішкі істер министрлігі салалық департамент басшылығы атынан алғыс хаттар мен төсбелгілер табысталды. Ауғанбек Манарбекұлы, Медет Қайыркен, Фархат Есмағамбетов, Көкше ақпарат.